Бүгін бізде 10-шы желтоқсан, жексенбі, таңғы сағат 8. Біз қайда бар жатырмыз? Волейбол ойнауға бар жатырмыз. Сондықтан да бүгін бізбен болыңыздар. Астананың жігіттері волейболды қалай ойнайтынын көрсетеміз. Кеттік! Достар, бүгінгі волейбол, бүгінгі шығарылым біздің Джамеко, яғни Джамбыл Қазақ-Түрік есеп экономикалық колледжі баяғы, қазір Джамбыл инновация колледжі деп аталады. Мен сонда оқығам 2011 жылғы түлегімін. Сол колледж өз негізі ерекше колледж. Сол туралы кішігірім әңгіме айтамыз. Волейбол, спорт, жексенбі, демалыс. Кеттік. Колледжді қай жыл бітірдіңіз? 2003. 2003-те. Колледж сіз үшін не деген? Колледж Жамека деген? Колледж мен үшін достық, ықылас, мақлюбе, барлығы волейбол, спорт. Колледждің түлектеріне не тілейсіз? Оқу жатқандарға ма, бітіргендерге ма? Оқу жатқандарға да бітіргендерге. Жақсылап оқысын, активный образ жизни и добивайся всего. Рахмет көп. Рахмет. Ал Нұреке, мен Нұржан, мен бірге бір группада оқыдық, қазір волейбол ойнап кеттік. Нұреке, Джамеко деген кезде саған не, қандай ассоциация бар? Джамеко деген кезде ең бірінші бізде өзіміздің оқыған колледжіміз есімізге түседі. Жатақханамыз бірге тұрған уақытымыз, бірге өткізген уақытымыздың барлығы как ностальгия ретінде еске түседі. Және екіншіден біз талай уақыт футбол, волейболдан жарыстарға қатысып отырдық. Сол Джамеко деген команданың аты болды. Сол атпен біз кішкене осы КТФ системасында өзіміз Джамеко деген атымызды спорт жағынан да көрсете білдік деп ойлаймын. Керемет. Қазір колледж оқып жатқан студенттерге және жаңадан бітірген түлектерге не айтар едің? Ең бірінші колледжде мамандықтарыңды біліп таңдаңдар. Соларды бітіретін түлектерге де. Екінші, білімдеріңді тіл жағынан дамытыңдар. Үшіншіден, бос уақыттарында үнемді пайдалануға тырысыңдар. Лучший! Рахмет, Нұреке! Волейболға көп па? Давайте! Осылай біз жексенбі сайын жігіттермен волейбол ойнап тұрамыз. Бүгін таңғы 8:30-нан бастадық. Ұйқымызды бөліп, қызықты уақыт өткізу үшін келдік осында. Жалпы влогымыздың 5-ші күні осылай өтіп жатыр. Бүгін жексенбі, демалыс. Демалысқа қарамастан влогымызды түсіріп жатырмыз. Жалпы тағы да мен мында біраз жұмыстарым бар еді, сол жұмыс істеуге келдім. Бірақ біз волейболдан кейін тағы да әдетте отырып шай ішеміз. Шай басында біраз қызықты әңгімелер айтамыз, бір-бірімізге соңғы жаңалықтармен бөлісеміз. Деген Тараз қаласында орналасқан колледж. Бұрынғы аты Жамбыл Қазақ-Түрік есеп экономикалық колледжі, сондықтан Джамеко деген Жамбыл экономика деп білсеңіз болады. Қазіргі таңда аты Жамбыл инновациялық жоғарғы колледж. Бұл колледж менің жеке басымда өте
өте үлкен рөл ойнады деп айтуға болады. Мен 2007 жылы сонда түстім маркетинг мамандығына, 2011 жылы түлеп шықтым. Сол колледжде мен ағылшын тілін үйрендім, сол колледжде түрік тілін үйрендім. Сол колледжде керемет деген достарды таптым. Сол колледжде маған білімге деген құлшынысымды ашты деп айтсам болады. Өйткені колледжде жатақхана бар, жатақханада тұрасың, сол жерде тамақ ішесің, сол жердегі бір ортада боласың. Жалпы айтқанда атмосферасы сондай күшті керемет. Ол колледжде күшті-күшті адамдар оқып бітіріп кеткен, көбісі қазір әртүрлі қызмет атқарады. Шетелде үлкен банктерде немесе дипломатиялық службаларда жасап жатқан қаншама ағаларымыз бен әпкелеріміз бар. IT саласы болсын, мемлекеттік қызмет саласы, бизнесті жүрген ағаларымыз өте көп. Мысалға ең арасында танымал деп айтуға болатын шығар. Қуаныш Шонбай мырза да сол колледжден шыққан айтпақшыдай, араларыңызда білетіндеріңіз болса. Жалпы сол колледж менің өмірімді өте қатты жақсы жаққа өзгертті деп айта аламын. Егер де достар, сіз сол Таразда тұрсаңыз, немесе Тараздың қасындағы қалаларда, бізде кейде айтпақшыдай, Атыраудан да келіп оқығандар болды, сол колледжге өзіңіздің балаларыңызды берсеңіздер болады. Сеніммен сіздерге айтамын, сол колледжде олар керемет адам болып өсіп білім алып шығады. Сосын бізбен араласады айтпақшыдай, осындай түлектердің ассоциациясы бар бізде. Дәл қазір айтпақшыдай, мен сол түлектердің ассоциациясын құру мақсатында барлық команданың ішінде жұмыс істеп жатырмын. Жалпы достар, қорытындылай келе осы біздің 5-ші күніміз осылай өтті. Көргендеріңізге рахмет, бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Сіздерді осылай соңғы хабарлардың бәріне таныстырып отырамыз. 5-ші күн полет нормальный, сеніміміз жоғарылап келе жатыр, идеяларымыз да өте жоғарылап, көп болып келе жатыр басымызда, мынаны түсірсек болады, мынаны түсірсек болады деген секілді. Әрине, бұның барлығы сіздердің қолдауларыңызбен және жігіттердің терең еңбегімен деп айтамын. Сондықтан да жігіттердің айтпақшыдай ата-аналарына үлкен сәлем жолдаймын. Сіздерге көп-көп рахмет айтамын, осындай керемет жігіттерді тәрбиелеп өсіргендеріңізге сіздерге үлкен-үлкен рахмет. Солай жалпы айтқан кезде бүгінгі күн осымен тәмам. Ертең осы біздің влогта тағы да кездескенше, сау болыңыздар. Мен екінші фактымды айта кететін болсам, мен өмірі бірдеңені қиратып жүремін. Жоғалтып қиратып. Ол байқадық. Байқадық уже. Айтпақшы, сіздерге қайта қосылайын, бір секрет айтып қояйын. Алпамыс деген жігіт бар біздің командада. Өткендегі бір видео, кешегі видеосында айтқан болатын. Қолымнан көп нәрсені түсіріп ала берем, сындырып ала берем деп. Дәл күні кеше осы камераны, осы мен түсіріп отырған камераны құлатып алып, сындырып алды. Дәл қазір мен сәл сынып тұрған камераға түсіріп отырмын, бірақ жалпы жұмыс істеп тұр. Сондықтан да өзің айтқан ішінде келді. Алпамысқа біраз ат-ат-ат деп айттық десеңе, қалжың әрине, қалжың үшін айтып отырмын, бірақ арамыздағы секрет болсын. Алпамыс камераны сындырып алды. Жақсы, сау болыңыздар. Айтпақшыдай достар, тағы да бір секрет айтып кетейін сіздерге. Дәл қазір қасымда дос жігіттер жоқ, анда монтаж жасап жатыр. Жігіттер әрбір сіздердің жазған комментарийлеріңізге өте қатты қуанады. Былай жазыпты, күшті деп жазыпты, әдемі деп жазыпты, алға деп жазып жатыр деп. Сондықтан да мен олардың қуанғанын көріп өзім де қуанамын. Сондықтан сіздерге үлкен-үлкен рахмет. Комментарийларыңызды тоқтатпаңыздар, аямаңыздар, жазыңыздар. Сіздерге қолдауларыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар, қайырлы таң сіздер, 8-де көресіздер ғой. Күндеріңіз сәтті болсын. Жақсы. Ал мен жұмысқа барайын, қайтамын.